Сәлеметсіз бе? Бүгінгі семинар тақырыбымыз тәрбие жұмысын ұйымдастыру, формалар және әдістері, иә? Бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз. Онда қандай мәселелерге тоқталамыз? Бірінші тәрбие дегеніміз не? Сонымен бірге тәрбиенің әдістері. Осы тәрбие әдістерін қолдана отырып, тәрбие процесін қалай ұйымдастырамыз? Ұйымдастырудың негізгі формасы не? Сонымен бірге жалпы сыныптан тыс немесе мектептен тыс жұмысты ұйымдастыру кезеңінде осы әдістерді қалай қолданамыз, яғни тәжірибе жүзінде, практика жүзінде іске асыру бағыттары туралы сөз алуымыз керек. Осы тақырып бойынша айтатындарыңыз, өз ойларыңызды, пікірлеріңізді, түсініктеріңізді, теориялық білімдеріңізді көрсететін студенттер болса, айтатын студенттер болса, айтыңыздар. Қайсыңыз айтасыздар? Әдісі дегенімізден соны тоқталып кетейін. Тәрбие әдісі дегеніміз оқушылардың тұлғалық қасиеттерін қалыптастыруға бағытталған тәрбиешілер мен тәрбиеленушілердің өзара байланысты педагогикалық жұмыс тәсілдері саналады. Әдістерді мұған тәрбиенің мақсатына, мазмұнына, балалардың жас және дербес ерекшеліктеріне, тәрбие деңгейіне қарай іріктейді. Әдістер тәрбие мақсатына жетуге оқушылардың қоғамдағы тәртіп ережелерін үйретуге, адамдармен қарым-қатынас жасауға, олардың жақсы тәжірибесін алуға көмектеседі. Тәрбие әдісі үш сатыдан тұрады. Бұл сананы қалыптастыру әдісі, тәртіпке қалыптастыру, ынталандыру әдісі болып үшке бөлінеді. Сананы қалыптастыру әдісі бұл әңгімелеу, түсіндіру, түсіндірме беру, дәріс, этикалық әңгіме, пікірталас, баяндама, үлгі көрсету сындылар жатады. Ал іс-әрекетке үйрету, педагогикалық талап, тапсырма, тәрбиелік жағдай тудыру жатады. Ал ынталандыру әдісі ол жарыс, мадақтау, жазалау сынды әдістер жатады. Тәрбие процесі ұйымдастыру формалары, бұл форма латын сөзінің енген ұйымдастыру тәсілі деген мағынаны береді. Тәрбие формасы бұл тәрбиені процесінің сыртқы көрінісі болып саналады. Тәрбие жұмысының ұйымдастыру формасы тәрбиеші мен тәрбиеленуші қарым қатынас және әртүрлі ішкі байланыстарды айқындайтын тәрбие жұмысы ұйымдастыру тәсілі болып саналады. Тәрбие жұмысы ұйымдастырудың формасы кең мағынасында тәрбие жұмысын тұтас ұйымдастырумен сипатталады, яғни оқу процесі кезіндегі сыныптан, мектептен тыс тәрбие жұмыстары және отбасы тәрбиесі, қоғамдағы бүкіл тәрбие жұмыстарының процесі кіреді. Тәрбие жұмыс ұйымдасу формалары бұл үш топқа бөлінеді. Бұл жеке, топтық, көпшілік болып үш формада өтетін болады. Жеке формаға бұл хабарлама даярлау, көркем өнер даярлау, ұсынылған кітаптарды оқу сындылар жатады. Ал топтыққа үйірмелер, клубтар, балалар лагері, қоғамдық ұйымдар жатады. Ал көпшілік сынып сағаты, кеште, ертеңгіліктер, сайыстар, жарыстар, бұл яғни мектепте өтілетін жұмыстар. Одан кейін тәрбиелік іс-әрекет әдісіне қарай жүйелеуге болады. Бұл жүйені үш форма арқылы жүйелейтін боламыз. Бірінші сөздік форма, екінші тәжірибелік форма, үшінші көрнекілік формалар жатады. Жоғарыда келтірген жүйелер тәрбие жұмыс ұйымдасу формаларының барлығын қамтиды. Соңғы кезде тәрбие жұмыс ұйымдастырудың жаңа формалар қанат жаюда. Атап айтқанда әртүрлі ерікті клубтар, ғылыми қоғамдар, дебаттар сынды көптеген ұйымдар ашылып жатыр қазіргі таңда. Осы сынды формалар кіреді. Одан кейін оқушылар ұжымы тәрбие ұйымдасу ортасы дегеніміз, оқушылар ұжымы бұл ортақ мақсат және қоғамдық іс-әрекет арқылы біріккен тұрақты бірлестік. Жақсы ұйымдасқан оқушылар ұжымның белгілі жағымды қоғамдық пікір, жоғары жауапкершілік, өзара сенім, ұжымда шығармашылық белсенділік, достық, жолдастық, байланыс нығаяды. Сондықтан тату тәтті мақсатшыл ұжым тәрбие ұйымдастырудың негізі болып табылады. Бала ұжымды жеке тұлға ретінде қалыптастырады. Отбасы, бала шаға, мектеп, сынып, спорт секция, көркем өнер студиясы, тағы басқа ұжым түрлері жатады. Және мәлімет бере кетейін, ұлы педагог Макаренко ұжымның дамуын үш кезеңге бөлді. Бірінші кезеңде оқушылар ұжым жеткіліксіз ұйымдасқан топ, сондықтан мұғалім сынып өмір ұйымдастыру үшін талап қоюдан бастайды деп атап кетті. Бірінші кезең барысында мына мәселе қарастырылады. Ұжымды нығайту бағытталған мақсаттарды анықтау, ұжым іс-әрекетінің дамуы, ұжым іс-әрекетінің дамуы, жеке адам арасында
қарым-қатынас іскерлік және гуманистік қатынастың пайда болуы, барлық ұжым мүшелері қолдайтын белсенділердің іріктелуі. Бұл кезеңде мұғалім негізгі қызметі оқушылардың ұжымдық іс-әрекет ұйымдастырып саналады. Екінші кезеңде ұжым мүшелерін басқаруға дағдыланады, яғни сынып жетекшісінің ұйымдастырушылық қызметін ұжым органдарына көшеді. Мұғалімнің қызмет коммуникативтік қызмет, яғни балалармен байланыс жасау, оқушылардың ынтасын арттыру, жалпы міндеттерді орындауда барлық оқушылардың күш-қуатын нығайту, ұжымның бұл даму кезінде қос ықпал жасау принципі қолданылады, яғни толық талап қою ұжым арқылы жүзеге асатын болады. Үшінші кезеңде белсенді топтың және ұжымның іс-әрекетінің дамуымен сипатталады, оны қоғамдық өмірде деректер құбылыстарды бағалауда қоғамдық пікір пайдаланады. Бұл саты ұжымның өрлеу кезеңі деп саналады. Сонан сыныптан тысты ұлдана айтып кетсе. Сыныптан және мектептен тыс тәрбие жұмысы ұйымдастыруда. Жақсы, қайда ұлдана? Естіліп отырмын ба? Сыныптан тыс тәрбие жұмысын ұйымдастыру жолдары. Ол оқушыларды тәрбиелеу тек сабақпен ғана шектеліп қалмайды, ол сабақтан тыс уақытта жалғасады, тереңдетіледі. Сыныптан тыс жұмыстарға оқушылармен жүргізілетін тәрбиелік, білімдік сипаттағы мақсатты түрде ұйымдастырылған шаралар жатады. Сыныптан тыс жұмыстар оқушылардың бос уақытын тиімді ұйымдастыруға негіз болады. Сыныптан тыс жұмыстардың оқу сағаттары бірқатар ерекшеліктері бар. Олар бірінші ерекшелігі еріктілік негізінде ұйымдастырылады. Оқушылар әртүрлі шараларға қатысуды ерікті түрде таңдайды. Ал екінші ерекшелігі міндетті оқу бағдарламасымен байланысты емес, оның мазмұны мен формалары оқушылардың қызығушылығын сұранысына байланысты болады. Ал үшінші ерекшелігі сыныптан тыс жұмыстарға қатысатын оқушылардың жас ерекшеліктері әртүрлі болады. Ал төртінші ерекшелігі сыныптан тыс жұмыстарда көбінесе оқушылар өз бетімен жасайтын жұмыстар беріледі. Ал бесінші ерекшелігі тәрбие жұмысын ұйымдастыруда қоғамдық пайдалы іс-әрекетке үлкен мән беріледі. Ал алтыншы ерекшелігі сыныптан тыс жұмыстардың формасының әдістерінің әртүрлілігі болып табылады. Сыныптан тыс шаралардың түрлеріне олар дистанция ойыны, сыртқы істер клубы, әдеби музыкалық қоғам және ғылыми зерттеу орталығы, мектептен тыс мекемелер жұмысы және зияткерлік жәрмеңкелер жатады. Мектептен тыс мекемелердің негізгі міндеттері бірінші, әр оқушының қалыпты дамуына тиімді жағдай жасайды. Ал екінші, ғылыми дүниеге танымын қалыптастырады. Үшінші, адамгершілік қасиеттерін дамытады, ұлттық мәдени дәрежесін көтереді және өз бетімен білімін көтеруге жағдай жасайды. Еңбекке баулу, кәсіби бағдар беру, балалардың демалысы мен бос уақытын ұйымдастыруға көмектесу және жеке және ұжымдық шығармашылығын дамыту. Біз осы сабағымызды қорытындылай келе, мектеп тәрбиесінен өтпеген бала суарылмай тұрған гүл сияқты және барлық әсем түсінен айырылып қалады. Адам табиғатындағы ақылсыздықты тек тәрбиенің күшімен ғана ақылға келтіруге болады. Сондықтан тәрбиеге әрқашан бірінші көңіл бөлуіміз керек. Жақсы, сонда жалпы сыныптан тыс тәрбие жұмысын ұйымдастыруға қандай жұмыстар жатады дедік? Сыныптан, яғни сабақтан тыс кездегі ұйымдастырылатын жұмыстар елдана. Қандай жұмыстар? Бірінші. Дистанция ойындары, ғылыми зерттеу орталықтары, мектептен жұмысы. Иә. Иә. Әдеби музыкалық қоғам. Сондай жатады. Яғни түрлі жаңағы айтылған барлық жұмыстарды сынып жетекшісі сыныптан тыс жұмыс кезінде ұйымдастыру керек. Яғни біз осы сыныптан тыс жұмысты ұйымдастыру үшін нені басшылық қаламыз? Негізінен нені басшылық қаламыз, иә? Бірінші, тәрбие жұмысының негізгі программасын, бағдарламасын басшылық қаламыз, иә? Және басқыш мектептің негізгі білім мен тәрбие беру туралы заңдылығын басшылық қаламыз. Сонымен бірге біз
Осы жұмысты жүйелі ұйымдастыру үшін сынып жетекші жыл бойы нені басшылыққа алады? Өзінің жасаған жоспарын басшылыққа алып іске асырады екен. Жақсы. Енді осы тақырып бойынша қоятын ситуациялық сұрақтарыңыз бар ма? Мысалы, сыныптан тыс жұмыс істеп жатырмыз. Яғни, сынып жетекші бастауыш мектепте сыныптан тыс тәрбие жұмысын ұйымдастырады. Ол жаңағы әртүрлі бағытта болуы мүмкін. Яғни, біз жаңа айтып кеттік, бірнеше тәрбиенің құрамды бөліктерін, яғни ынтымақтастықта, бірлікте біз жаңағы іске асыруымыз керек. Осы басқа бағытта немесе жаңағы күнделікті тәжірибе барысында кездескен ситуациялар туралы айта аласыздар ма? Ситуация бере аласыздар ма? Жағдайы. Иә. Қалай біз алданың пікірін жалғастырып айтып кетейін деп едік. Кім? Жақсы Гүлдина. Гүлдина жақсы, ал айта ғой. Гүлдина Альбина. Жақсы, ситуациялық сұрақ дайындап отырыңыздар. Я қазір мен қояйыншы. Я Гүлдина. Жақсы, ситуациялық сұрақ қойдырыңыз, кім Фатима? Кез келген бар. Иә, тәрбиеге байланысты. Кез келген. Кімге қоямын? Ұлданаға. Ұлданаға қоямын. Мен қояйын ба? Гауһарға қояйын. Ситуациялық сұрақ, яғни сізге оқушыңыздың ата-анасы баласының сабаққа барғысы келмейтінін айтты. Таңертең ұйқыдан тұрғыза алмайтындығын айтты. Еш қызығушылығы жоқ екенін айтса, сіз қандай әрекет жасар едіңіз? Ретінде сізге ата-ана айтып тұр, баласы сабаққа барғысы келмейді, ешқандай зауқы жоқ, қызығушылығы жоқ. Яғни сіздің әрекетіңізден тұрғысы келмейтінін. Баланың қызығушылығын арттыру үшін барлық жағдайды жасайтын едім. Педагог ретінде әр баламен жеке жұмыс жасауға тырысамын. Ата-анасы келіп кеткен соң баланың үйіне барып, баламен жеке сөйлесіп, одан соң оның қандай заттарға немесе не нәрсеге қызығатынын анықтап, сабақты сол барысында жүргізуге әр баланың қызығушылығын анықтап, сол бағытта сабақты жүргізуге тырысып, белсенділігін арттыруға тырысатын едім. Барлық баламен, әрбір жеке тұлғамен жұмыс жасайтын едім. Баланың қызығушылығын тапсаң, ол бала сабақтан ешқашан қашпайды деп ойлаймын. Мысалы, сабақты ойын түрінде, жеңіл түрде өткізетін болса, әрбір бала мұғалімін жақсы көріп, сабаққа асығады деп ойлаймын. Яғни сабақ кезінде де, сабақта тыс уақытта да оқушылармен бірлікте ынтымақтастықта дұрыс ұйымдастырылған жаңағы мазмұнды жұмыс барысы арқылы сіз үнемі балаларды не істеп отырасыз, қызықтырып отырамыз дейсің, иә? Түрлі әдіс тәсілдерді қолданасың, иә? Сонымен бірге тағы қандай әдіс, иә? Тренингтер ұйымдастырасыз. Неше түрлі әдіс тәсілдер бар ғой. Бұл жерде мұғалімнен де қателік кетуі мүмкін, себебі оқушының мұғалімге сабаққа деген қызығушылығы жоқ бұл жерде. Ол үшін сол жаңағыдай іс әрекеттерді ау сайтында алсаң, иә, ол үшін мұғалім неше түрлі қазір жаңартылған білім беруде мысалға дидактикалық ойындар бар, неше түрі бар, осы бәрін қосуға болады. Екіншісін қояйын ба? Басқа бір басқа. Енді кімге қоя ғой? Ұлданаға. Ұлдана, сіз мұғалім ретінде мысалға оқушыны, яғни еркін тәрбиелеген дұрыс па, әлде қатан тәрбиелеген дұрыс па, қайтсын дұрыс деп санайсыз? Түсіндіре кетсеңіз. Ата-ана оқушыны еркін әлде қатан қалай тәрбиелеу керек? Ата-ана, иә, ата-ана. Қатан тәрбиелер едім. Өйткені оны бос жіберсең, олар білген сеп балалығын жасайды ол жерде. Сондықтан мен қатан тәрбиелеп.
Неге еркін тәрбиелеуге болмайды? Мен айтсам, қатаң тәрбиелеген. Еркін тәрбиелесең, бере бер жауап. Я қатаң тәрбиелеу деп, тағы қосатын пікірлеріңіз бар ма, Гауһар? Еркін тәрбие мен қатаң тәрбиені қайсысын ұстанар едіңіз? Мен негізі еркін тәрбиелеу. Еркін тәрбиелеген дұрыс секілді баланы, өйткені ол өзінің қоршаған ортасына, адамдарына деген ойын жеткізе алмайды қатаң тәрбиеде бала. Ол өзінің қорқақ болады, иә? Иә, жасқаншақ. Ал еркін тәрбиелесе, еркіндік деген баланы бетімен жіберу емес, оны түсініп, оған өзің де түсіндіре алуың. Яғни, қатаң тәрбиеден көрі, еркін тәрбиені ұстап, екеуін тең дәрежеде ұстаған дұрыс деп ойлаймын. Баланы қатаң тәрбиелесең, қысымнан бала мүмкін психикалық жағынан қиналып кетуі мүмкін. Ал еркін тәрбиеде ойын жеткізіп, арқасында болып, сабақ ынтасы артып, қоғамдық жұмыстарға да белсенді болады деп ойлаймын. Еркін өскен бала, еркін тәрбиеленген бала. Иә, зона комфорта дейді ғой. Біз өзімізде мысалы оқушы болдық, басымыздан өтті ғой, еркін тәрбиелеу, қатаң тәрбиелеу деген бар. Еркін жерде еркін, қатаң жерде қатаң тәрбиелеген дұрыс. Мен де еркін тәрбиелегенді қолдаймын. Енді қазіргі көптеген ғалымдардың пікірінше, біз балалардың жалпы дамуына кедергі жасамауымыз керек. Қазіргі балалар білгісі келетін немесе әрбір әрекетке сәйкес олардың дамып жатқан кезеңінде оған еш самау керек, кедергі келтірмеу керек. Қазіргі өсіп жатқан балалар, оқушылар негізі ата-ананың айтқанын түсінетін балалар, негізі айтқанды қазір түсінеді. Қазіргі балалар дамыған ғой. Иә, жер қарқынды дамып жатқан, иә, балалардың өзінің ойын, өзінің пікірін немесе жаңағы берген сұраққа мүдірмей еркін жауап бере алады, иә, бастауыш сыныптарына. Қазіргі кезде жаңартылған мазмұн іске асыруға бағыттағы жаңағы сабақ ұйымдастыру барысында да біз балалардың мен оқытушының арасында қарым қатынас сабақ процесіндегі қатысы туралы біз өте жақсы пікірдеміз, иә. Иә, біреу жаңа оқушылар болмаса, жай кішкене кедергімен жаңағы өте өздерін жасқаншақ сезінетін азғантай ғана сыныпта балалар болуы мүмкін. Қазір 90-95% дейін балалар өте ынталы, сабаққа белсенді, өз пікірлерін ашық, еркін айта алады, иә. Сол сияқты тәрбие жұмысы кезеңінде де біз осы бірнеше балалардың жаңағы толыққанды жетіліп дамуына біз ықпал етуіміз керек. Яғни біз олардың ой санасымен, пікірімен, сонымен бірге құштарлығымен, белсенділігімен біз үнемі не істеп отырмыз деп санасып отырмыз керек. Себебі қазіргі балалардың дамуы, жаңа айтып жатырмын, белсенділіктері өте жоғары. Сондықтан біз оған кедергі жасамауымыз керек. Ал қатаңдық деген сұрақ қойым ба? Яғни ол отбасындағы тәрбие кейбір жаңағы болмайтын қыз бала, ер балаға байланысты тәрбие мәселесіне әрине кішкене біз тәрбиесіне үлкен мән беруді баса назарда ұстауымыз керек. Әке бұл балаға, анасы қыз балаға деген сияқты тәрбие мәселесін отбасында үлгі тұтып іске асырса, бұл тәрбие де өз жаңағы мақсатына жетіп үлкен нәтижеге жеткен болар еді. Екі тәрбиенің жаңа түсіністікпен қарау жаңағы ата-анаға міндеттеліп отыр. Сонда әрине өте баланың жас ерекшелігіне балам бәрін білсе екен, бәрін тез үйреніп алса екен деген мақсатта ата-аналардың кейбір қатаң талап қоятын ата-аналары болады, иә. Барлығын жаңағы шектеу қойып, барлығына өз жаңағы ата-анасының айтқанымен жүргізетін жаңағы отбасындағы мүшелер бар, ата-аналар бар. Яғни кейбір жағынан жақсы жақтарында, кейбір жағынан оның келеліксіз жақтарында байқап қаламыз, иә. Себебі ортада сөйлеу кезеңінде немесе өзінің жаңағы ойын айтуы кезеңінде кейбір жасқаншақтық немесе бір кедергілердің пайда болуы мүмкін екен, иә. Сонда көріп отырсыз, жалпы тәрбиенің жан жақты жетілдіру үшін жаңа айтқандар негізгі барлық тиімді әдістерді қолдана отырып біз бастауыш сынып оқушыларын жан жақты не істейміз, дамытып жетілдіріп жетілдіріп отырамыз екен, иә. Тағы жақсы, сонда бүгін біз осы тақырып бойынша осыған дейін біз жалпы тәрбие мәселесі туралы толық білгенмен мына айтып отырсыздар, тәрбиенің негізгі формасы мен әдістерін меңгеріп алдыңыздар, иә. Осы әдістерді сіз күнделікті шығармашылық негізде іске асырсаңыз
тәрбие жұмысында өзіңіз тиімді қолдана білсеңіз, сіздің жаңа тәрбие жұмысыңыз да нәтижеге жетеді және сол оқушылар үшін өте қызықты әрі жаңа өнім дұрыс нәтиже ала аламыз екен. Сонда сынып жетекші ретінде, педагог, ұстаз ретінде біз бала тәрбиесіне үлкен жауапкершілікпен қарап, негізгі айтылған жаңағы әдіс-тәсілдерді, сонымен бірге формаларын, мазмұнды іске асырсақ, біз маман ретінде болашақ осы 21-ші ғасырдың сынып жетекші ретінде әр ұрпаққа өз үлесімізді, өз тәрбиемізді беріп, оны жан-жақты дамып жетілуіне үлкен үлес қосамыз екен. Жақсы, рахмет, сабағымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз бар ма? Келесі жаңа тақырыбымыз жаңа силабус бойынша жаңа өздеріңізде бар электронный ұстан қараңыздар келесі тақырыпқа дайындалыңыздар яғни ақыл ой тәрбиесі және адам жаңа тәрбиенің құрамды бөліктері соның ішінде барлық тәрбие мәселесіне баланың жан жақты дамып жетілуі үшін осы тәрбиенің құрамды бөліктерін толық біліп меңгеруіміз керек мақсатын міндетін және формаларын құралдарын деп айтты осыға байланысты келесі сабаққа дайындаласыздар жақсы сау болыңыздар Altyazı M.K.